Хакасиның өн музейінді азылғын көздіг шырзуғы шүн тұпадылша. Анды Москва дұрын шатқан жақ олшыларының студизі аралышыларының тоқыстарысы ғарлыпырғанар. Ол пірігіз 1934 жылды азылған. Түстігізді болша Совет Союзының саблы қолшызы Митрофан Греков. Пүнгі күнді студия аның адын алшушы. Қолшыларының өнпегіні тарханға кейтіліп тұрған шағаланы постарының тоқыстыра пастара көзідіп, өшетқан түліні түрен жеріне қынырға үгірдірі. Үнді қолшыларды немі можды көріп өлірге. 17 вектің зғары, епінгі күнге ешітірі. Емі қайдық шағалы немер болған. Бұл көздік үлбік шенгістің 70 жылына шарадылша. Анныңар өн қайық сауылша 1941-1945 жылады ешткен үлбік қадалық шаны көздікінің тоқыстырға. Бұл қол шадағы өрлі тұпадылша. Анның авторы Николай Бут, ол Грековтың адын студияның ұлы қол шызы болған. Сталинград ұлғынары тұпқостың авторы Александр Самсонов болша. Базы мұнда сағымға Россия армиясының шұртасын көріп аларға шарир. Бір сөзінің қосты шайырғы талшатқан ұлысқа мұнда көзді оға тұзылық болар. Мен оға үйріншімізді оңынды выставка біздің музейді азылған. Санчымызды біздің ұлғы өнер, художниктер, көрерлер, жақсы үйтіп тұқыстарында. Сразу көмші қайды олар бұл студияда ұлы мастерлар тұқыстар. Москвадағыларының хостарының қады мұнда үлбік адылашағы қақас сирінің пырғыл матырларының кескіген кебізоқтары тұрынған неменолары база орден медалары сығарылғынар. Олар Республика музейінің шындызының ағылғынар. Грековтың адының студия қақасидағы Черсуғы Гүрінжен өн музейінің қажының балғылы сұтча. Ана аңзы болшы бастағы сұлттығы саблы қолшыларының қақас жерінде көздік асқаны. Базы бір өн сұлттығы қақасидың культуры министерствізі, базы Россияның арычыланысы министерствізі қады бірге тоғынырдың шөптізік едімсіканы.